Мынау жалған дүниеден жақсы да өтеді, жаман да өтеді. Бұл табиғаттың бұлтартпас заңы. Қазаның жеңілі жоқ, әрине. Адамзат баласы оның алдында неге дәрменсіз болды екен? Көкіректі қайғымың басып, өмірден жарық жұлдыздай жарқырап өтіп, көзден кетсе де көңілден кетпейтін оның асыл қасиеттерін көз алдыңа елестетіп, еске алып. Құран бағыштап, рухына тағзым ету тірілдердің азаматтық, қала берді имани бұрышы болса керек. Күні кеше ортамызда жарық мінезімен жарқылдап, ақыл парасатымен көпке үлгі болып, бүгін ортамызда жоқ. Үңгәләп тал бесікте жатқан болашақ парасат иесі ағайын туғанын, ел жұртын тай құлындай тебісіп, шаңын аспанға көтеріп бірге жүрген құрдастарын аңыратып тастап, мәңгілік жер бесікке кете бар. Көкіректі қарс айырар қандай қасіретті десеңші. Осылай ел жұртының ілтипатына бөленіп, етегін жауып келе жатқан ұл қыздарын ұшпаққа шығарсам деген қысқа ғана ғұмыры ауыл жұртшылығының көз алдында өтті. Парасатты азаматтың қиналғанға көмек қолын созуға, құштар жүрек дархандығы секілді асыл қасиеттері өзімен бірге келмеске кеткендігі қандай өкінішті. Осыған жанымыз күйзеліп, жан жүрегіміз қанжылап, жауап таппай қиналып отырмыз. Сол адамды сағынып, хат да жазғым келеді. Сол адамды құшақтап, мауқымды да басқым келеді. Кейде тегі жанында да болғым келеді. Жетістікке жеткенде, белестерден өткенде, қуанып барып, ана деп құшағына батқым келеді. Жүрегімді сыздаған жібіткім де келеді. Алыстағы анамды тірілтеткім келеді. Болмайтынын сезсем де, өтірікке сенгім келеді. Бәрі ана деп анасын айтып жүргенде жерден алғым келеді. Құмда жайтқан майытты менің де анам тірі деп, өлмеді, қайтып келді деп шаттанғым да келеді. Балдарын сүйген анамды жасап талғым келеді. Жұрттар қажет етпеген ананы алғым да келеді. Өзге жұрттар секілді анама барып, еркелеп, алдында жатқым келеді. Өзгелердей мақтанып, тауда еткім келеді. Бізді арқылы анамды жұрттан асып-тасып, мадағын көргім келеді. Жұрттар керек етпеген жолықты менің де анамнан көргім келеді. Бәрінен озып тұрғанда, кімнің қызы дегенде таудай ақыл сыйлаған нұсқағым сізді келеді. Әттең, олай болмайды. Әттең, олай болмайды. Тәңірім, айтсам, о Аллам, кешіргім өтінім келеді. Үміткүл деген өзі ашуы жоқ, кішкене байсалды, кішкене сабырлықты көп ойлайтын адам еді. Ешкіммен бір адаммен ұрысып көрген емес, енесімен, бірдеңемен бір дауыс көтерген адам емес. Енді не дейміз енді, маған да осы бір жыл болды, қиын, жалғыз жүрген қиын екен.
Мен ол кісі жүрген кезде тек ештеңеге араласпаушым. Ештеңеге қолым сұқпайтын, бәрін өзі істейтін айтыр. Бәрі ойдағыдай көңілді жүрдік. Соны мына қазір жаңғыз жүрген кезде бәрі ойыңа түседі. Енді ойыма түссін, түспесін, тағдыр осылай. Тағдырға ешқандай шара жоқ. Жаңа қыздар, балалар әйтеуір өсіп, өніп, немерелі болып жатырмыз. Өміріміз шаруашылықта істедік. Ол кісі мұғалім болды. Мен шаруашылықта агроном болдым. Бүгінгі күнге дейін біз бір-бірімізге ренжісіп, ұрсып, неғығамыз жоқ. 2 бала, 3 қыз тәрбиеледік. Бәрін орын-орнына қондырдық. Әліміздің жеткенінше әйтеуір. Сол үміткүл енді өмірден өтті. Бүгін 1 жыл болды өткеніне. Маған да өте қиын екен. Жаңғыз жүрген. Бұндай болады деп кім ойлапты? Өмірде анау да болады, мынау да болады. Енді әйтеуір тағдырдың салғанына көнесің ғой. Өмір деген осылай өмір сүре бергін келеді, қызық көре бергін келеді. Жаман өмір сүргеніміз жоқ. Сөйді үміткүлмен 59 жыл өмір сүріппіз. Сәлеметсіздер ме? Жеңгеміздің бұл дүниеден кеткеніне 1 жыл өтіп кетіпті. Әне-міне дегенше өте зымырап өтіп кетіпті. Енді мына індет деген ковид деген бәле жеңгемізді де бұл дүниеден алып кетті. Енді пешенесіне жазылған шығар жеңгеміздің, амалғанша. Өте қимаймыз, ішіміз удай ашиды. Әлі күнге дейін есіме алсам жылап жіберемін. Қатты жақсы көруші едім жеңгемізді. Жеңгемізбен екеуміздің арасында, қайынсіңлісімен жеңгесінің арасындағы өте жақсы еді қарым-қатынасымыз. Ол кісі мені қатты жақсы көретін, мен ол кісіні жақсы көретінмін. Ол кісі біздің үйге келін болып түскенде 7 жаста едім, ол кісі 17 жаста еді, мектепті бітіре салып біздің үйге келін болып келді. Сонда көкеміз оқуға түсіп, сельхоз институтта оқитын 1-ші курста. Жеңгем 1 жыл бойы менің қасымда шашымды өріп, формамды үтіктеп кигізіп, бантигімді көш тағып байлап, мектепке шығарып салып, мектептен қарсы алып отырушы еді. Сол кезден екеуміз қатты жақсы қарым-қатынаста болдық. Өмір бойы бұл кісі туралы көп жақсылық айтуға болады. Өте жақсы, тыныш, момын адам еді. Үйге кірген кезде күннің сәулесіндей жарқырап, нұрын шашып отыратын, күлкісі қандай керемет еді. Өте жақсы адам еді. Қимас жанымыз. Үміткүл жешем айналайын. Жатқан жеріңіз жайлы, топырағыңыз торқа болсын. Иманды болыңыз. Сыйладың, мәпеледің, ол қызыңды жетеледің, мақсатына көздеген. Жылы сөздерің жүрегімде, өзің барда бол өмірде, жалын биік өзгеден. Анашымнан көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұрын сепкен жанына жанашырай. Сағындым сені, бағымның шегі, ақ сүт берген анашыма. Құласаң да жылама деп, ақыт тілер аяулым. Өзіңсіз ана күнім шықпас, көп ішінде өнім шықпас. Ат үстін
мен үшін ең ардақты адам ол менің анашым, менің анам. Менің анам өте мейірімді, сыпайы, ешкімге ешқашан дауыс көтермейтін, өте жуас кісі болатын. Анамды барлығы сыйлайтын, ешкімге ауыртпалығын салмай, ешкім ойламаған жерден қайтыс болды. Міне бүгінде анамның бұл өмірден өткеніне 1 жыл болды. Анамның орны мен үшін өте ерекше. Амал жоқ, жанымда жоқсың анашым. Менің жағдайымды жасап, маған жан ашып тұратын маған. Жақын адамыңды жоғалту, оның бұл өмірде жоқ екенін түсіну, ең жаман жүрегіңді ауыртатын жағдай екен. Менің жүрегімде ойып орын алып кеткен жан жүрегім анашым. Сіздің әрбір даусыңыз, айтқан ақылыңыз көз алдымнан кетпейді. Іздеймін, сағынамын сізді. Құшақтап, құшағыма қысып алғым келеді. Мама, сізді жиі сағынамын. Адам мәңгі жүрмейді бұл жалғанда. Көнеміз тағдырдың салғанына. Жаным мама, жатқан жеріңіз жайлы, топырағыңыз торқа болсын. Анашым